Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін арнайы хабары. Елде вирус қайта қарқын алды, соңғы тәулікте өсім 5,1%. Статистикадағы сандарға үңілсек, елімізде 25 мамыр күні індет жұқтырғандар 432 адам анықталып, рекордтық көрсеткіш тіркелді. Мұны мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та өзінің Twitter парақшасында жариялады. Үкімет облыс және қала әкімдері жағдайды реттеуге тапсырды, себебі қарқын алған жаза кетті. Енді өзімізге көшсек, коронавирус 13 мамырда мамыр күні ғана тіркелген Талдықорғанда індет жұқтырғандар күн санап қосылып отыр. Осыған байланысты бүгінгі эфиріміз облыс орталығындағы жағдайға арналады. Студиямызға Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Асхат Мейрамғалиұлын шақырып отырмыз. Асхат мырза, қош келдіңіз. Саламатсыз. Енді мынау денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сүйенсек, Талдықорғанда коронавирус індетіне іліккендер күн санап артып отыр дейді. Бүгінгі жағдай 59. Дәл қазір. Алдымен осы әкімшілік құрылымынан бастайықшы. Қала әкімдігінде қызметкерлер қалай жұмыс істеп жатыр? Қашықтан ба, жоқ, жұмысқа келіп кетіп жүр ма? Қанша пайызы жұмыста? Біз жұмыстамыз. Жұмыста. Барлық мамандар. Барлық мамандар жұмыста істейміз, бірақ көп несе жаңағы жиын ондай шоғырланып өткізбейміз. Түгелі жаңағы қазіргі заманға сай бәрімізде қазір бәрінде қалталарында телефоны бар, гаджет дейді, удаленный режимде сонымен ақ сөйлесе аламыз. WhatsApp арнасында жаңағы басқа Telegram дейміз, сонымен ақ істейміз. Жалпы өз басым мен қаланың ішінде, қаланың залалсыздандыру жағында жұмыс істеп жатырмыз. Өздеріңізге мәлім, осы студияда алдында да болғанда да айтып кеткем. Наурыздың 27-сінен бастап Талдықорған қаласының жұмысын бастағанбыз. Аяқ залалсыздандыру жұмысы 10 мамырда бітті. Ертең қайтадан сол жұмысты бастаймыз деп отырмыз жоспарлап. Алла бұйыртса, осы күнге дейін, осы күн 3 рет жалпы бүткіл Талдықорғанды, ол енді айта кетсек 753 көп қабатты үй, 753 көп қабатты үй, 55 әкімшілік ғимараттары, халық көп шоғырланып жұмыс істейтін келетін жерлер, және де басқа бәрі жалпы 808, оның ішінде 40-тан астам көше, өзіміздің үлкен-үлкен көшелер, оның тротуарлары дейміз, 60-тан астам аялдама, оның маңайы, оның жаңағы былай айтқанда жаңағы мусор тастаймыз деген дүңгіршектеріне дейін бәрін соның қоқыс жәшіктеріне дейін бәрін соның жаңағы залалсыздандырып оған біздің Талдықорған өңіріндегі әскери гарнизонымыз көп көмек жасады. Сол кісілердің тараптарынан әскери гарнизон тарапынан 168 адам жұмысқа тартылды. 168 адам сыртында оның сыртында жаңағы Талдықорған қаласының әкімшілігінен біздің Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігін 20-дан астам адам жұмыс істеді. 14 бірлік техника жұмыс істеп қаланы гипохлорит натрия деген залалсыздандыру ол оны белгілеп отырған біздің жаңағы СЭС бас санитар басшылар сондай немен адамға аса зиян емес, ол зиян емес жаңағы, бірақ вирусты бірден жаңағы бар жердегі вирусты өлтіретін сол жер тазалайтын сондай препарат. 168 жаңағы әскери азаматтар олар жұмылдырылып жатыр дейсіз. Дәл қазіргі уақытта техника, сосын мынау адам саны толығымен жеткілікті ме? Қазіргі кезде біз бәріне дайынбыз. Сол әскери гарнизонмен келісім жүргізіп жатырмыз. Сол кісілер қазір сұрап отырмыз адамдарды. Бізге кемінде 100 адам береді деген келісім бар. Сонымен жаңағы қазір бір емес 3 рет жасағаннан кейін былай айтқанда қазақша айтқанда машықтанып алдық. Ол қалай жасайтынымыздың де оның маршруты да бәрі сызылған. Жаңағы бірден өзіміз қалада шетінен бастап шығыс шағын ауданы дейміз, 9-й площадка дейді ғой өз. Сол жақтан бастап түгелін былай сүзіп қаланың бәрін шағын аудандарына бәрін оның ішінде әр жаңағы шағын ауданындағы балалардың ойнайтын жерлері,
Солардың бәріне дейін біз оның ауласы, оның асфальты, соның жүретін жерлерінің бәрін залалсыздандырды. Адам көп шоғырланып деген жердің барлығы залалсыздандырып жатыр ма демек? Міндетті түрде жасауымыз керек. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде қоңырау шалыңыздар. 400109 біздің байланыс нөміріміз. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жазыңыздар, қоңырау жолдаңыздар. Ал студия қонағы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Асхат Мейрамғалиұлы. Өткен хабарымызда 4-ші шағын ауданымызбен және мына Қабылсай жырау көшесі бойына орналасқан екі үйдің тұрғындары жаңағы кіреберіс дейміз ғой, подъездерінің залалсыздандырмаған жөнінде шағым айтқан еді. Сіздер жалпы осы подъездерді жаңағы үйдің барлық үйлердің түгел залалсыздандырасыздар ма? Әрине, біз подъездің ішіне кіреміз. Ондай шағым түскен жоқ па сіздерге? Жоқ, бізге ондай шағым түскен жоқ. Мысалы, жаңағы өздеріңіз білесіздер, КСК дейміз, иә. Бірінші солмен келісіп жасалынады. Біздің әкімшілікте бөлім бар, тұрғын үй инспекциясы деген. Тұрғын үй инспекциясының жаңа қызметкерлері сол жерде жүріп отырады да, біздің КСК басшыларымен бірден хабарласып, алдын ала хабарын айтып отырады да, мына әр подъезді ауласын ашып қояды. Қазір білесіздер, подъездердің барлығы электронды замокпен. Соның кейбіреулері ашпайды, үйде болмай қалады. Соларды қадағалап, сол үшін жаңағы осы жол біз волонтерлар тартайық деп отырмыз. Солардың бәрін алдын ала есіктеріне алдын ашып бізге көмектескенге сондай қиыншылықтар туады. Енді осыны пайдаланып елдерге, халыққа айтқымыз келеді, бізге көмек керек тек қана сол есіктерін, ауларын ашып берсе. Біз сонда тез мезгілде соның бәрін дезинфекция жасап, оның ішінде де дезинфекция жасаған кезде ол жалпы бәрін оны дезинфекциямен төкпейсіз. Оның жаңа адам ұстайтын көтерілгенде жаңағы перила дейміз, әрбір есіктің ашатын тұтқасы, есіктің маңайы, жаңағы коврігі былай айтқанда аяқтың нететін, одан кейін жаңағы баспалдақ, кіреберіс жер. Адам жанасадау деген жердің барлығын залалсыздандырушы бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, осы жерде сөз өзімізді бөлуге тура келіп тұр. Байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Менің сұрағым, мына өзі базарлар енді ғана ашылды ғой, енді сол қайтадан мына Талдықорған қаласында қайтадан жабылады деп жатыр, сол қауесет пе әлде шындық сөз ба, соны бірінші деп едім. Екінші сұрағым, Сарқан жақтан туысқандарым келу керек еді, ол кісілер келуге мүмкіндіктері бар ма, жоқ жол жабық па? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, біз жаңағы барлық мына тұрмыстық заттар, сосын киім кешек сататын базарлардың барлығын ашқан едік мұның алдында. Көрерменнің сауалы енді солардың барлығы қазір жабық па, жоқ жұмысын жасап тұр ма дейді. Қазір кезде жұмыс істеп тұр ғой, бірақ барлығы оның бар ғой, санитарлық норманың бәріне сәйкес болу керек. Ал оны бар ғой, оның бәрін қадағалайтын жаңағы, оны тағы айтып кетейін, оны қадағалайтын бас санитарлық врач, олардың қызметкерлері, сесіміздің, олар сәйкес болмаса, ол кісілер жаңа нұсқама береді де, оны жауып тастағанға дейін барады деп ойлаймын. Өйткені біз бұл індетті ары қаратай өсірмеу үшін ондай, енді ол сол кісілердің құзырларында. Ал жаңағы бұл кісілердің жағы, көрерменнің айтайын деп екінші сұрағы, Сарқан жақтан ағайыным келмекші еді деген, біздің төрт посымыз, төрт жақтан Алматы бағыты, Қарабұлақ бағыты, мына Үштөбе бағыты және де Сарқан Ақсу жағын Өскемен үлкен республикалық трассада бағытта тұрған посттар істеп тұр. Біз оғандай ертеңнен бастап дезинфекциялау жұмысын бастаймыз. Ал енді кіріп шығу, кіріп шығу былай рұқсат қағазсыз, справкасыз не болса ол босқа да мысы жүре алмайды былай айтқанда. Оның өзінің де жаңағы қаулысында бас санитарлық врачтың айтып кеткені бар ғой, шаруа қожалығының басшылары, жаңа коммуналдық мекемеде істейтін қызметкерлер. Қазіргі кезде білесіздер ғой, кафе жұмыс істемей, той томалақ дегенге бәріне тыйым салынған, ондай мүмкіндік жоқ. Ондай мүмкіндік жоқ. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло, саламатсыздар. Саламатсыз. Мына қала жабық дейсіздер, төтенше жағдай біткелі бері жан жақтан кіріп жатыр ғой адамдар, сонда ол кім үшін жабық? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Қалай жауап береміз? Ол жаңағы кіріп шығып жатқаны, мен жаңа айтып кеттім ғой, бізде қалада
kançama şaruva kojalığı var. Jende de ülken mekemeler var. Sonun bärlığı, mısal köbüsü ülken mekemeler var. Kaynar akıbı deyimiz, bizden mısal tepla seyir biz. Ülken mekemeler var. Şet jahımla bir iki yungan aytıp oturum bu. Soların köp jumuşlar, mısalı, kasımızda köşülü saudandar tutturdu. Eskeldi, köksu. Onun bärlığına anıqtama berildi. Jağı polisiya kizmetkerlerinin kolunda planşette engizilgen. Sol kisiler kirip şağadı. Engizilgen. Tois kolundağı kualigin körsetse, iyinin kirgisi sıra birden şağadı. Kaj edin jumıs deydil. Ne kizmette? Ondaylarga anıqtama berilgenden kiyin onday mekemeler, bizdeki mekemeler jumısın istep jatır goy. Olar jumısın toxtatkan joq. Ondaylar jiberemiz. Jiberu kerek. Бирок жолдон жаңагы заңды белден басып, таныс таныс тамыр аркылы өтүп кететиндерге, аларга кандай да бир ошо акимчилик тарапынан бир шара колдонуп, маселен такси кызматтары бар. Палент сомасын төлөсөң Алматыга дейин жеткизем, бери Алматыдан Талдыкорганга алып келем деген сыяктуу ондай бир кандай да бир текшерүүлөр болду ма? Кирип ошондой ондой текшерүүлөр мобилдик топ курулган, аны текшерип жатыр го. Жана де ол жаңагы поста tikeli sol polisiya xizmetkerleri soğan javob beredi qo'y. Javob beredi. Onday jağağı kemchilik ne bo'lsa onday tabılıp salıp jatsa ondaydı ärine birden zaŋ buzuluşluq bolatın bolsa ol karantin rejimini buzgan üçin jağağı akimchilik jazağa tartılat. Asqat Mirza, o yerde WhatsApp əlaumetlik jelisine bir xat kelgen eken, men Almaty qalasında turamın. Жуық арада Өскемен қаласына барайын деп едім, көлігіммен Талдықорған қаласынан өте алам ба? Алматы облысында жүруге рұқсатым бар ма дейді. Алматы облысында рұқсатым бар ма деп? Алматы облысында жүруге рұқсат бар ма дейді. Алматы облысында рұқсат алуын анықтама алу керек қой жаңағы. Және де біз оксы Алматы мен Өскемен аралығында кетіп барса, ол біздің Талдықорғанға кірмейді. Онысы білесіз, сырт жолмен кіреді, транзиттік машинелерге тоқтатып отырған жоқпыз біз. Ол Алматыдан шығып рұқсат алса, біз транзит. Егер Алматыдан шығуға рұқсаты болатын болса, онда біз тоқтата алмаймыз. Иә, қандай мәселемен кетіп барғанын біз білмейміз ғой. Қай жерде жұмыс істейді екен ол кісінің? Жақсы түсінікті. Негізгі транзит машинелер жүріп атыр. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мына деген біздің мына акиматтар ана ақпарат берет, орындар жұмыс істемейді ғой деймін. Анадан сұраймыз, мынадан сұраймыз, білмейміз, шықпаймыз. Не болып жатыр, карантин болғаны ма, қай жақ жабылып жатыр, қашанға шейін, не болып жатыр, не сұмдық болып жатыр, бәрі кіріп жатыр, шығып жатыр, ал біз не кіре алмаймыз, не шыға алмаймыз, не болып жатыр, не магазинге жібермейді, мен жеткізем, не деген сұмдық болып жатыр, біз білмейміз. Мына СМИлар, ақпарат, бәрі неге бегущий стаканмен жазбай ма? Рахмет көрермен сауалыңызға. Енді кішкене байланысымыз нашар болды. Дегенмен бұл кісінің сауалы Талдықорғанда не болып жатқан жағдайларынан біз хабарсызбыз. Әкімшілік тарап неге нақты ақпараттарды күнбе күн бізге жеткізіп отырмайды халыққа? Осын түсіндіру жұмыстары дұрыс жүрмей жатыр дегенге саяды. Мысалы, күнделікті өзгерісті және де осы деп бойынша жаңағы өзгеріс не болса жаңадан ақпар бәрін біздің міндетті түрі әкімнің сайтына шығады. Және де болса әлеуметтік желілер, Талдықорған акимат деген Инстаграмда тіркелген, Фейсбукта тіркелген, солардың бәрінде қазір ашса қазір тұр. Соның барлығы бірден хабарлама сөзге енгіземіз біз. Жақсы, енді Асхат Мырза, дәл осындай алаңдаумен отырған көрермендеріміз үшін біз дәл қазір сізбен біз ақпарат беру үшін шығып тұрмыз эфирге. Енді мынаны айта кетейік. Талдықорған қаласында ең алғашқы жаңағы науқас полиция қызметкері дедік. Бұдан да өзге қандай мекемелерде науқастар тіркелді? Хабарыңыз бар ма? Айта кетсеңіз. Енді ол біздің медицина қызметкерлерінен шықты. Жеті медицина қызметкерінен. Талдықорған қаласы бойынша жеті медицина қызметкерінен. Жоқ, ол негізі медицина қызметкерлерінен шықты, иә. Одан кейін жаңағы бір адам сестен шықты, жаңағы Қайнар АКБ жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен. Алматыдан бір адам келді. Жаңағы Алакөл ауданынан, Көксу, Іле ауданынан сөйтіп келіп
ем алып жатқандар адамдар бар. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сіздер мені айта сұрақ сұраса айтасыздар, Instagram, анда шықтым да. Мысалы біз кәрі кісілер, оның Instagram-ында несінде білмейміз. Нағыз ақпарат. Біздің де кеудемізде жан болғаннан кейін ақырғы сіздердің жаңалықтарыңыздан білгіміз келеді. Көп жеңілдіктер берілген. Соларды сұрайық десек, соңға кіргізбейді, ЖКХ кірмейді. Сонда біз қай жерде немене білуіміз керек? Жақсы, рахмет көрермені. Әрине, иә. Егде тартқан тұрғындарымыз үшін, аталарымыз, апаларымыз үшін өте орынды сұрақ. Instagram пайдаланбайтын, жаңа әлеуметтік желіні ешқайсын қолданбайтын үлкен кісілер үшін ақпаратты қалай береміз? Әкімшілік қалай таратады? Қалай жеткізеді? Мысалы, қазір цифровизация заманы бізде. Былай айтқанда, біз қазір ЖКХ-да осы әлеуметтік желіні үйрене білмегендерге соны түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырмыз ғой. Кәдімгідей соған бұрыш бөліп, компьютер қойып, ол қалай жаңағы қалтаңдағы сотовый телефонмен ЕГОФ порталына кіріп, қалай анықтама алудың да бәрін жұмысын жасап жатырмыз. Соған келеді. Ал енді түсінбей жатқан болатын болса, жаңағы мен қайда қандай бір негізі әкімшілікте бізде үш орынбасар, ол кісілерде барлығы осындай жұмыстарды басқа бөлімшелерде біз түсінбеген жағдайларда өзіміз де түсіндіріп, не болмаса біздің қызметкерлер түсіндіріп, ары қаратай білемін, түсінемін, үлкен кісілер мына телефонмен пайдаланбайды, біз соны қалай анықтаманы алу үшін сол жерде компьютермен кіргізіп түсіндіріп береміз. Сондай қазіргі кезде 42 осындай бұрыш ашып жатырмыз. Ертеңнен бастап, бүгіннен бастап жұмыс істеп жатыр. Әрбір мектепте, осы қаланың мектебінде сондай бұрыш ашып жатырмыз. Халыққа жеңілдік болу үшін. Сөзден барады да, соның бәрін ақпаратын алатын. Және де соны көмектесіп, түсіндіріп, қай ЕГОФ порталының қай жерде, қандай былай айтқанда кнопкасын басып, соны жұмыс істейтін адамды да қойып отырмыз. Арыз шағымында айтамын, өтінішім бар еді деген тұрғындар үшін, қала тұрғындары үшін, дәл қазір қала әкімінің есігі ашық па? Қабылдай ма? Ашық. Келіпті, келіпті, әрі келіп отыр ғой, қабылдап, кәдімгідей біз шартты режимде жұмыс істеп отырмыз. Байланыс нөмірлерін көрермендеріміз үшін айта кетесіз бе? Мәселен, жаңағы бір ақпаратты білгісі келеді, әкімдікке хабарласқысы келеді, ол азаматтар үшін қандай байланыс нөмірлері бар? Мен өз телефонымды айта кетсем болады. 24 63 86 менің негізгі өз телефоным, жаңа хатшым отырады, мен қосады, адамдар қабылдасып сөйлесіп. Жаңа айтып қалдыңыз, мынау тосқауыл бекеттерге қатысты бір көрермен сауал қойып қалған кезде, жаңағы рұқсат қағаздары арқылы мынау дала жұмыстарында жүрген азаматтар сол арқылы кіріп шыға алады дедіңіз. Мұның алдында жаңағы мынау бақ беттерінде әлеуметтік желілерде дәл осы қала әкіміне қатысты бір үлкен дау туған еді. Жаңағы мынау осы рұқсат қағазын кіріп шығуға беру жөнінде әкімшіліктің алдында ұзын сонар кезек болды, халықтың нөпірі болды. Дәл сол уақыттарға кімдерге анықтама қағаз таратылуы тиіс еді және қазір анықтама қағаздарын тағы кімдерге беріп жатыр, болмаса бермей жатыр? Анықтама қағазы бар ғой, анықтама қағазы жаңағы кеше 25 мамырда шыққан нөмір 32 қаулы бас санитарлық басшы. Сол жердегі жаңағы баптарға сәйкес беріледі. Ол жерде жаңағы айтып отыр, коммуналдық мекеме біздің тыныс тіршілігіміз бен қаланың. Қалаға қажет маман иелері. Ол жаңағы суды, светімізді қарайды, кәріз жүйесін қарайды, газды қарайтын, соларда істейтін мамандар соларға беріледі деп тұр. Ол жаңағы мысалы шеткі ауылда тұрса, Көксуда немесе Ескелді ауданынан келіп отырса, ол жұмысшы беріледі. Сол сияқты біздің шаруа қожалықтардың былай айтқанда біздің жері шаруа қожалықтың, ол посттың ар жағында. Оған жаңағы трактористтері бар, басқасы бар, жұмысшылар бар, механизаторлар бар, олар шығады, оларға міндетті түрде беріліп жатыр. Бергенде оларға қазір анықтама алынбайды. Шаруа қожалығының куәлігін көрсетеді және де оның басшысының жаңағы мөрімен қолымен көрсетілген мынау менің жұмыс беруші, мынау менің механизаторым, мынау менің малшым, немесе мынау осындай снабжение специалистім деген анықтамамен жүре береді. Оның барлығы біздің жаңағы бекеттерде тіркелген, соның барлығы бергендердің бәрін
планшетке енгізіп қойған, енді ол әкімшілік тарапынан енгізілген, сол планшетте сол көрініп тұрады. Ол планшет жаңағы жол полицияларының қызметкерлерінің қолдарында көрініп тұрады. Жаңағы компьютерге енгізілгенде сол солардан көрініп тұрады. Желіге де жазған бір көрерменіміз бар екен, дәл осы кіріп шығуға қатысты. Мен Үштөбеде тұрып жатырмын, тіркеуде Талдықорған қаласында пропискада дейді. Барып қайтып Үштөбеге кіре аламын ба, пропискам қалада дейді. Талдықорған қаласына кіре аламын ба дейді. Тіркеуде осы қалада болса. Қаланың пропискасында болған адам қаланың адамы ғой. Үштөбенің адамы болса алмайды ғой. Ол кіреді, не кірмейді. Қаланың біздің Талдықорған қаласының тұрғыны ғой. Демек жаңағы жеке куәлігі, яғни Талдықорған ол Үштөбеде бір жұмысы бар шығар, немесе сөйдеп жаңағы жұмыс істеп жатқан шығар. Талдықорғаннан да барып Үштөбеде жұмыс істейтіндер бар, өйткені Үштөбе үлкен станция. Сондай басқа жұмыстар бар ол жерде де. Соған барып жұмыс істейтін шығар, не ол кісі осы жердің тұрғыны болса кіреді. Жақсы, енді мынау Асхат мырза, дәл қазір тұрғындарға құлақ қағыс ретінде айта кетейікші, облыс орталығында мысалы үшін осы бір аз күннің алдында ғана су бұрқағымыз іске қосылған еді, жаңағы фонтанымыз, орталық жаңа су бұрқағымыз, жағалауымыз, оның алдында ашылған саябақтар. Дәл қазір тұрғындарға серуендеуге рұқсат бар ма? Серуендеуге рұқсат мысалы ол жерде айтылған ғой, араларын санитарлық нормаларды сәйкестендіру, арасында арақашықтығы әр адамның 2 метрден болу керек. Ауыл енді бір жанұяның ба адамы болса, олар серуендеп неғып жүрмейді, жүреді. Бірақ енді оның да бұрқақтардың, фонтандардың істейтін өзінің мерзімі бар. Ол ертеңгісі сағат 8-ден кешкі сағат 9-ға дейін жұмыс істейді. Мен де ойлаймын, ол ары қаратай түнгі сағат 1-2-ге дейін оны істеткізген. Біз сондай график жасағанбыз. Сол график бойынша жұмыс істеп тұр. Ал семьясымен шығып жүргенде де қыдырғанға ол ешқандай қаулыда жаңағы болмайды, жүруге болмайды деген жазылмаған ғой. 25-ші қаулыны жаңағыдай айттым ғой, 25-тен шыққан 38-ші қаулыда оқып елдер, оның бәрі инстаграмда да болсын, жаңағы әлеуметтік желіде болсын, басқа жерде де болсын, түгел шығарылды ғой. Соны оқыса ол жерде қайсы не жұмыс қалай не болады, не болмайтынын бәрі жазылған. Өзіңіз қаланың бас санитары Ермек Әсімқұловтың жаңа қаулысымен танысқан боларсыз. Иә, барлығын білетін шығарсыз. Енді мынау қоғамдық көлікте жаңағы инфекцияның таралу жолы өте қауіпті дейміз. Ол жерде жаңағы адам шоғыры көп болмау керек, белгіленген адам санымен қазір тасып жатыр. Залалсыздандыру жұмысы ол да сіздердің мойындарыңызда ма, жоқ жаңағы жеке? Ол жұмысты біз тексеріп контроль жасап отырмыз, бірақ мысалы әрбір маршрутта өзінің жаңағы мердігері бар. Мердігері солар міндетті түрі кешкілікті жаңағы автобус келіп тоқтаған кезде оны жуып шаяды, таңертең ертеңгісін тұрған шыққан кезде оны міндетті түрде залалсыздандырып шығарады. Одан кейін ол залалсыздандыру жаңағы ішіндегі әлгі дезинфекционный раствор жаңағы сол автобустың ішінде әлі әр растворды әр автобуста бар. Оны соны қарап отырмыз. Ол қазір енді рас үйреніп қалды. Енді залалсыздандыру жұмысын иә жақсылап қолға алып жатыр екенсіздер. Дәл бүгін таңертең қателеспесек желі қолданушысының бірі жаңағы автобус жүргізушісінің бетпердесіз маскасыз отырғанында жариялады осы біздің Талдықорған қаласында. Бұл жаңағы карантиндік талаптарды сақтамаған азаматтарға қандай да бір шара қолданып жатырсыздар ма? Енді ол әкімшіліктің құзыретінде емес, оны тек қана жаңағы бұл әкімшілік шараны қолданатын жаңағы санитарлық врачтар құзырлы органдар. Бірақ мұның алдында біздің Алматы облысы бір күннен кейін карантиндік режимге өтеміз деп жатқанда қала әкімі көшеге шығып жаңағы автобус жүргізушінің маскасыз отырғанын айтып оны жаңағы көлігінен түсіріп қандай да бір хаттама толтыратын я болмаса ескертумен жіберетінін айтқан еді. Бұл қалай? Ондай тексерулер болып тұра ма? Біз ескерту жұмысын жүргіземіз. Біз жаңағы мобильдік топпен шығады да ескерту жұмыстарын жүргізеді. Неғып сіздер маска тақпайсыздар және үгіт насихат жұмысын жүргіземіз. Сол үшін мобильдік топтар шыққан. Сол арлайды да айтады, неғып сіз маска тақпадыңыз, неғып сіз қолыңызға перчатка кимедіңіз, сіз мына мысалы жеміс жидек сатып тұрсыз, неғып сіз қолыңызға жаңағы 5-6 перчатка кимейсіз. Өйткені талабында қойып отырған бас санитарлық талабында ол жазылған, ол көрсетілген.
Және де сол жерде артында сол мобильдік топтың ішінде врач қызметкерлер болса, сол кісілер полиция қызметкерлерімен бірге жаңағы айыппұлға тартады, немесе әкімшілік жазаға тартады. Асхат Мырза, студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Тікелей эфирдің уақыты аяқталуына жақын. Дәл қазір бізді көріп отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат, қысқа нұсқа. Судияға шақырып, осылай тікелей эфирге шақырғандарыңыз біріншіден осы Жетісу телеарнасына рахмет. Және де Талдықорған қаласының тұрғындарына 25-ші мамыр нөмір 32-ші мемлекеттік бас санитарлық врачтық Алматы облысының сол қаулына оқып танысқандарыңызды мен сіздерден сұраймын. Ол жерде барлығы жазылып кеткен. Жаңағы көп сұрақтарға сөзден жауап аласыздар. Соны айтқым келеді. Және де барлығымыз бірігіп жаңағы санитарлық норманы сақтасақ, осы індеттен біз тез құтыламыз деп сенемін. Қала әкімдігі сайтына бұл қаулы жарияланды ма? Жарияланды. Сол жерден оқып танысуға әбден болады. Екі тілде. Екі тілде. Жақсы. Рахмет, сізге алғысымызды айтамыз. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Аман болыңыздар, өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Келесі кездескенше.